Армысыздар, ұлттық арнада ақпарат, студияда Нұргүл Алдабергенова, сурда аудармада Шырын Жанғабыл. Шымкентте дүлей дауылдан шатыр ұшып кеткен орталық стадионға қатысты тексеріс басталды. Спорт нысанының мінбер жағындағы ғимаратының төбесі сенбігіні желдің екпінімен алаң ортасына құлаған еді. Ол кезде Ордабасы мен Ақсу командасы арасында кездесу өтіп жатқан болатын. Жарақат алған ешкім болмады, оқыс жағдайға байланысты төреші шешім қабылдап ойынды кейінге қалдырды. Стадионның шатыры бұған дейін де жел көтеріп қайта жаңартылған болатын. Оған қазынаның қанша қаржысы жұмсалғаны белгісіз. Спорт және дене шынықтыру басқармасы бұл мәселеге қатысты түсінік теме беруден бас тартты. Болған жайтқа байланысты полиция сотқа дейінгі тексеру жұмысын бастады. Бірнеше сараптама жүргізілуде. Оқиға орнына Шымкент қаласындағы номер 5-ші өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлері жіберілді. Сол жерде оқиға орнында жаңағы ұшқан шатырын бөлшектеп, оны тазарту жұмыстарын атқарған. Оқиға орнында зардап шеккендер мен қайтыс болғандар жоқ. Осыған ұқсас жағдай былтыр Түркістан қаласында да болған еді. 35 миллион долларға салынған су жаңа стадион жаңбыр жауған күні суға толып кеткен болатын. УЕФА талаптарына сай келеді деп мадақталған спорт кешені суағар жүйелердің болмауынан ватерпол өткізетін бассейнге айналғаны көпшіліктің есінде. Түркістан облысында тауда адасып қалған 4 адам құтқарылды. Демалушылар кеше күндіз су сіңген көлінен алтын дән демалыс аймағына қарай жолға шыққан. Қайта оралмаған соң жақындары төтенше жағдайлар қызметіне хабарласады. Саяхатшыларды іздеуге 17 құтқарушы, кинолог, полиция және ұлттық парк қызметкерлері жұмылдырылған. Іздеу тобы жоғалғандарды түн ортасында құлыншақты тау шатқалынан тапты. Барлығы аман есен, айтуынша олар тұманда адасып қалған. Жеңілдетілген пайызды автонесие бойынша 34 қазақстандық көлік алды. Ал 5000-ға жуық клиенттің өтініші мақұлданып, оған 35 миллиардтан астам қаражат жұмсалған. Бұл туралы өнеркәсіпті дамыту қорының мамандары мәлімдеді. Бағдарламаның негізгі операторы қазір автонесие алу шарттарын жеңілдеткен. Бұған дейін кезекке көліктің ВИН-коды арқылы тіркеу талабы алынып тасталды. Қазір автосалондарда ұзын сонар кезек жоқ. Несиелендірудің бірінші кезеңінде 4% жеңілдікпен 10 мыңдай азамат көлік алады. Ал келесі кезең несиеге автокөлік алғандар төлем түсе бастағанда қайта жалғасады. Қаржыландырудың револьверлік жүйесіне 100 миллиард теңге қаралған. Автокөліктерді шығарушылармен келіссөздердің нәтижесінде бұл ВИН-код көрсетілмейтін болды. Осы нәтижесінде несие неғұрлым қолжетімді болады халыққа. Төлем құжатын алады, несиесін барып жасақтай береді, артынан машина автокөлік келген кезде оны да ала береді жаңа. Мамырдың 22-сінен бастап Литва Ресейден мұнай және газ, электр қуатын импорттауды тоқтатты. Мұны Балтық жағалауындағы республиканың энергетика министрлігі хабарлады. Оның мәлімдеуінше Литва энергетикалық қажеттіліктерін жергілікті электр станциялардың көмегімен және Еуропа одағындағы Польша, Швеция, Латвия тәрізді стратегиялық серіктестерінен импорттау арқылы қамтамасыз етпек. Литва Мәскеумен сауда байланысын Ресей армиясы Украинаға басып кірген үшін үзіп отыр. Біз Ресейдің әскери машинасын әрі қарай қаржыландыра алмаймыз, дейді аталған министрлік басшысы Дайниус Крейвис. Әлемде маймыл шешек анықталған елдер саны 15-ке жетті. Мұны Женевада өткен конференцияда дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бас хатшысы Тедрос Аханом Гебрейсус мәлімдеді. Осы ұйымның дерегінше жұқпалы вирус Ұлыбритания, Испания, Португалия, Австралия, Бельгия, Канада, Франция, Германия, Италия, Нидерланды, Швеция және ақш пен Израильде табылған. Африка құрлығынан тыс континенттерге тарай бастаған маймыл шешегінің бастапқы белгілеріне безгек, бас ауруы, ісіну, арқаның ауруы, бұлшық еттің сыздауы жатады. Ал дене қызуы көтерілгеннен кейін адамның бетінде, қолдарында және денесінің өзге бөліктерінде бөртпе пайда болуы мүмкін. Дәрігерлердің айтуынша, әдетте бұл инфекция 14-тен 21 күнге дейін созылып, өздігінен жойылады. Қарағанды облысында жыл басынан бері 5 адам бруцеллез жұқтырған. Олар Теміртау, Шахтинск қалалары мен Абай ауданының тұрғындары. Барлығы да дұрыс қайнатылмаған сүт пен одан жасалған тағамдардан індетті жұқтырып алғаны анықталды. Жалпы облыс бойынша биыл Шет, Бұқар, Жырау, Осакаров, Абай аудандарында 400-ге жуық сиыр мен ұсақ малдың бруцеллезбен ауырғаны белгілі болды. Ветеринарлар барлық ауру ошақтарында дезинфекциялау, індеттің таралмауына жол бермеу шараларын жүргізді. Мамандар қора-қопсын уақытылы тазалауды, мал терісі мен жүнін шашпауды, ет пен сүт тағамдарын дұрыс қайнатып тұтынуды ұсынды.
Азаматтардың құқықтары мен бостандықтары абсолютті деп танылған. Бұл мемлекетіміздің негізгі тірегі, ата заңда жазылған. Бүгін заңгерлер Конституцияның 12-ші бап тармақтары төңірегінде тұшымды пікір айтып, әділдікті сақтаудың маңыздылығына тоқталды. Олар заң мен сот алдында жұрттың бәрі тең екенін тағы бір рет ескерте салды. Әркімнің өз құқықтары мен бостандықтарын сот арқылы қорғауға құқығы бар. Алдағы референдумға қатысатын азаматтар маңызды өзгерістер үшін тарихи таңдау жасауға өз үлесін қоса алады. Халықаралық жағдайды қарасаңыз, бізде де біз көп нәрселерді әлі өзгерту керекпіз. Бізде қазір көп сарапшылар айтып жатыр. Конституциялық соттың маңыздылығы, адам құқығының өкілінің маңыздылығы, президент өзінің билігіне парламентке беріп жатыр. Ол да маңызды нәрсе, көп нәрселер. Оның бәрін айту әскере көп. Бірақ соның өзінде де ең маңыздылығы қазір біз 5-ші шілдеде келіп дауысымызды берсек, біз өзіміздің Қазақстанның болашағына береміз. Еліміздің әр өңіріндегі тұрғындардан да алдағы референдум жайлы пікір сұраған едік. Бірқатарын назарларыңызға ұсынамыз. Референдумға ата заңдағы өзгерістерге жалпы халықтың қызығушылығы өте жоғары. Өзім айналамыздағы адамдардан сұрап біліп жүрген кезде бұл өте қуанарлық жағдай. Мен конституциядағы өзгерістерді мысалы өз басым қолдайтын өзім көңіліме жаққаны бұл мынау бұрын енді жер және оның қойнауындағы жаңағы су өсімдіктер, жануарлар дүниесі, басқа да табиғи ресурстардың барлығы бұрын мемлекеттің меншігінде болса, енді қазір осының барлығы жаңағы халыққа тиесілі деген өзгеріс. Яғни мынау мемлекет жаңағы халық атынан меншік құқығын жүзеге асыру арқылы жаңағы кез келген қазба байлықты игерген кезде сол халықтың пікірі ескеріледі деген. Яғни бұл мынау жаңағы тыңдайтын мемлекет, еститін мемлекет қағидасы неке осында жатыр. Осы референдум енді елдің тіршілігінде үлкен бір өзгеріс болғалы тұр. Әрине бұған дейінгі біздің халық саяси белсенділігі төмен болған жоқ, бірақ осы референдумның үлкен үміт күтіп отыр. Осы референдумнан кейін барып елдің тіршілігінде өмірінде үлкен серпіліс болады деген сеніммен отыр. Бүгіннен бастап ұлттық арнада референдум 2022 деген жаңа жоба көрерменге жол тартады. Бағдарлама барысында конституциялық реформалар талқыланып, саяси жүйедегі өзгерістер түсіндіріледі. Бұл үшін эфирге еліміздегі белгілі заңгерлер мен саясаттанушылар және басқа да спикерлер шақырылады. Жаңа жоба күн сайын кешкі жаңалықтардан кейін тікелей эфирде көрсетіледі. Алматыда алдағы референдумға 1 миллионнан астам адамның қатысу құқығы бар. Сондай ақ саяси науқанға комиссия мүшелері ретінде 5000 адам тартылған. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз мәслихатында белгілі болды. Бүгінде Алматыда бір қалалық, 8 аудандық және 574 учаскелік референдум комиссиясы қызметіне кіріскен. Комиссия өкілдері референдум кезінде мүмкіндігі шектеулі азаматтарға толық жағдай жасалатынын жеткізді. Алматыда референдумға қатысуға құқығы бар 43 мың мүмкіндігі шектеулі азамат бар. Сайлау күні олардың 9,5 мыңына арнайы жағдай жасалмақ. Мәселен, учаскелердің түгелге дерлігі бірінші қабатта орналасты, сондай ақ арбаға таңылғандарға такси ұйымдастырылып, көзі көрмейтіндерге тактильді тақталар беріледі. Сурда аудармашылар да жұмыс істейді. Биыл Өзбекстан Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдердің абитуриенттері үшін 85 грант бөлуді қарастырып отыр. Енді туризм саласында білім алғысы келетін қазақстандық түлектер де бұл мүмкіндікті пайдалана алады. Түлектерді қабылдау қашан басталатыны әзірге белгісіз. Өзбекстан тарапы ресми хат жіберген соң жарияланады. Осылайша көрші ел туристік саладағы тәжірибесімен бөлісуге ниетті. Жалпы өзбек туризмі өркендеу үстінде, мұнда тарихи орындар мен мұралар өте көп. Бауырлас мемлекет ішкі туризмге ерекше ден қойған. Туризм саласында қызмет ететін кәсіпкерлерге де салықтық жеңілдіктер жасау көзделген. Осылайша бір жылда кемі 10 миллион турист тартуды көздеп отыр. Бұл гранттарды әр елге бөлгенде шамамен 5-6 студенттің оқуға тапсыруына мүмкіндігі бар. Біздің сыртқы істер министрлігі тарапынан сіздердің мәдениет және туризм саласындағы құзырлы мекемелерге хат жіберіледі. Түлектің ағылшын тілін білуі маңызды. Оқуға түскен студенттерге $600 көлемінде стипендия тағайындалады. Әзірге осы, біздің жаңалықтарды сондай ақ Қазақстан Телеграм каналынан көре аласыздар. Алда ауа райы мәлімет.
Армысыздар студияда Кенжина Арай 24-ші мамыр сейсенбіге арналған ауа райы болжаумен таныс болыңыздар. Солтүстікте жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады. Петропавл мен Көкшетауда түнде 9 градус жылы, күндіз Петропавлда +25, Көкшетауда +27. Қостанайда сынап бағанасы күндіз 24, түнде 7 градус жылыны көрсетеді. Павлодарда ауа температурасы күндіз 0-26, түнде 9 градус жоғары. Орталықта да күн ала бұлтты, Қарағандыда күндіз 26 градус ыстық, түнде +7. Жезқазғанда күндіз +27, түнде +9. Елдің шығысына келетін болсақ, Семей мен Өскеменде күндіз ауа температурасы 0-27, түнде 9 градус жоғары. Батыстың басым бөлігінде жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады. Тек Оралда синоптиктердің болжамы бойынша жаңбыр жауы мүмкін. Күндіз термометр бағаны +13, түнде +8 градусты көрсетеді. Атырау мен Ақтөбеде түнде 11 градус жылы, күндіз Атырауда ауа температурасы 0-16, Ақтөбеде 24 градус жоғары. Ақтауда сынап бағанасы күндіз 19, түнде 15 градус жылыны көрсетеді. Күнгейде күн бұлтты, Талдықорғанда күндіз 27 градус ыстық, түнде +11. Қызылордада күндіз +31, түнде +14. Түркістанда термометр бағаны күндіз 29 градус ыстықты, түнде 13 градус жылыны көрсетеді. Таразда ауа температурасы күндіз 0-26, түнде 11 градус жоғары. Мегаполистерге келетін болсақ, Шымкент пен Алматыда түнде +13, күндіз Шымкентте 27 градус ыстық, Алматыда 24 градус жылы. Жауын жауады. Нұр-Сұлтанда күн ала бұлтты, ауа температурасы күндіз 0-26, түнде 11 градус жоғары. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет. Ұлттық арна қосулы болсын.